бұдан соң президент қасым жомарт тоқаев классикалық шахмат бойынша әлем чемпионы атағы үшін сайысқа түскен ян непомнящий мен дин Леженді сондай халықаралық шахмат федерациясының президенті аркадий дворковичті қабылдады мемлекет басшысы қонақтарға ілтипат білдіре отырып фиде аясындағы әйгілі спортшылар қатысқан ең беделді турнирдің жоғары деңгейде ұйымдастырылғанын атап өтті сонымен қатар қазақстанда шахматты дамытуға айрықша көңіл бөлінетінін айтты внимание бүгінде елімізде 200 мүн мыңнан адам шахматпен шұғылданады қазақстан республикасы шахмат федерациясының көмегімен және фиденің ат салысуымен бұл көрсеткіш кемінде екесе артуға тиіс қазақстанда шахмат тиісті деңгейде дамыйды. ал шахмат шеберлері қазақ халқына жайлық үшін алғыс білдірді қазақстанда осы спорт түрінің жоғары деңгейде дамып келе жатқанын атап өтті осы турнирге қатысып жеңіске жеткенім үшін қуаныштымын ойыннан керемет ләззат алдым қазақстанға тағы да келем деген үміттемін как интерес спортшы ретінде шахматқа деген осындай үлкен қызығушылықты көріп қуандым ойынды тамашалауға кездесулерге әсіресе балалар көп келді шахматты дамыту қазақстанға үлкен табыс тілеймін